Импичментке мойын сунгысы келмеген Трамп уақыт созуға көшті. Дегенмен Америка тарихында импичмент ешқашан нәтижелі болған емес. Алайда бұл жолғы президент ертерек қамданып, сот тартысын барынша ұзағырақ созуға тырысып жатыр деп жазады Liberation. Біріншіден ақ үйдегілер жағдайдың бұлай өзгерерін күтпет, яғни импичментке қарсы екендігін білдіріп, қорғанысқа күш салар білікті заңгерлерден жасақталар арнайы топ құрып үлгерген жоқ. 1998 жылы Клинтонда дәл осылай команда құрған еді. Құрсаудан шығуға талпынған оның бұл әрекеті өз жемісін берді. Демократтардың стратегиялық ұстанымы айқын болды. Олар бұл жолы Украина ісін алға тосып отыр. Дегенмен дау барысында заңсыз әрекеттердің болғанын айқындайтын жаңа фактілердің де бет ашылуы мүмкін. Бұл жолғы импичмент түрлі қызыққа толы болмақ деп жазады басылым. Қазір заңға байланысты түрлі түсінбеушіліктер орын алғанымен, мұның бәрі сотта шешілеріне сенімді. Күрмеуі қиын мәселенің түйіні тарқатылғанша, арада бірнеше ай өтетіні анық. Мигранттар мәселесі француз демократиясын қиын жағдайда қалдырып отыр деп жазады Ле Фигаро басылымы. Макронның сөзінше Франция келімсектердің бәрін бірдей қабылдай алмайды. Иммиграция мәселесі талқыға түскен ұлттық жиында ол осылай деп мәлімдеді. Ал Еуропалық комиссиятынан еуропалық өмір салтын қорғау ісі сеніп тапсырылған комиссар сөз сөйледі. Егер саяси пиарды ысырып қойсақ, иммиграция мәселесі күллі Еуропаны толғандырып отыр. Бұл Франция үшін таңсық емес. 1987 жылы ұлттық майдан миллион жұмыссыз, қосымша миллион мигрант деген плакаттарды көшеге ілуге кіріскен еді. Қазір қоғамды осы мәселе тығырыққа тіреп отыр. Кейбіреулер бұл мәселені жабулы күйінде қалдыруға тырысса, енді бірі мұны шешуге саясаттың да ықпалы жетпейтінін айтады. Ал енді бірі Франция шекарасын қымтау мәселесін көтеріп отыр деп жазады басылым. Африка бүгінде Еуропа есігіне қарай ентелеген миллиондаған адам үшін күту залына айналған. Осы құрлықтағы ересектердің 40% басқа елге бас сауғалап, сонда барып паналауды жиі айтады. Әзірге басқа мемлекетке қоныстануды тек 150 миллион адамның ғана қалтасы көтереді. Алайда 2050 жылға таман олардың саны 4 есеге көбеймек. Ал Еуропа пана сұрап келгендерді қазірдің өзінде қабылдай алмай отыр. Автордың жазуынша, Еуропаның бет-бейнесі уақыт өткен сайын өзгеріп келеді. Мысалы, 60-шы жылдардың ортасында Францияға Сахараның оңтүстігіндегі елдерден 30 мыңдай адам келген екен. Сол кезден бері Франция қатты өзгергенімен бәрібір Франция болып қалды. Сарапшылар бұл мәселенің бірден шешілмейтінін айтады. Guardian басылымы климаттық өзгерістердің салдары туралы жазыпты. Осының кесірінен әлі дүниеге келмеген жаңа буынның құқығы бұзылып отыр, дейді автор. Қазір қоғам осы мәселеге назар аудара бастады. Экологияға ойран салғандардың кесірінен этикалық жауапкершілік елеусіз қалмауы керек. Ал бұл іс ондаған жылдар түгілі ғасырларға созылуы мүмкін деп жазады мақала авторы Астра Тейлор. Жаһандық климаттың жағдайын көтерген жастарға үн қосқан 200 мемлекеттің 7 миллион белсенді ендісі өткен айда наразылығын білдіріп көшеге шықты. Әлемнің әр түкпіріндегі жас буын экологиялық дағдарыстың зияны келер ұрпаққа тиетінін қазірден сезініп отыр. 2015 жылы ақшта кәмелет жасына толмаған 7 талапкер дауыс беру құқығына қол жеткізу үшін губернатор Том Вулфпен бірнеше мемлекеттік мекемені жауапқа тартуды талап етіп Пенсильвания штатының сотына жүгінді. Талап арызда шенеуніктердің көмір қышқыл газы мен өзге де зиянды газдардың құрамын бақылауға қатысты шара алмаған айтылады. Осылайша мемлекеттің өкілі ретінде халық алдындағы міндеттемесін орындамаған үшін айыпталды. Табиғаттағы өзгерістерді желеу еткен жастардың сотқа шағымдануы мен мектептегі ереуілдер демократияның негізгі аспектілеріне қатер төнгенін айқын көрсетті. Келер ұрпақтың алдындағы жауапкершілік пен этикалық міндеттеме мәселесі осылайша көтеріліп отыр. Болашақта экологиялық ахуалды жақсартуға әбден болады, бірақ бұған физика заңдары мен табиғи себептерден гөрі шикі заңдар кедергі. Егер мемлекет көптеген салаларға инвестицияларды ауқымды әрі жүйелі түрде құйған жағдайда, қазба отынды тұтынатын экономикадан бас тартуға болар еді деп жазады автор.